Енді сызықты тейнама системасын еч үсілдарын көріп шығамыз. Шы үсілдардан біріншісі орныя қойыш үсілі. Қойдагі тейнама системасына қарайдык. Қар келесі сызықты тейнамаларына ибора. Бірінші тейнаманы қарайдык. Бұ тейнаманы қанатлатыра деген x ва y сауларына тапшымыз мүмкін. Масадан x барабар 3, 6, y барабар 4. Тексеріп көрісіміз мүмкін, 2 көпайтыру 3, минус, y-ні орынға 4 қоямыз, тен, 6 минус 4, 2 кеттен. Демәй, маға бұл саллар жұқты, бірінші тейнаманы қанаттан тұрады. Бәді екінші тейнаманы қарайдык. Екінші тейнаманы, масадан, x барабар 3, y барабар 3. Тексеріп көрісіміз мүмкін, тейнаманы қанаттандырады. Әрі x-ні орынға 3 қойып көрелік. 3 көпайтыру 3. Минус 2 көпайтыру y-ні орынға 3 қойсек. 9 минус 6, 3 кеттен. Демәй, мана бұл саллар жұқты. X, Y, екінші тейнаманы қанаттандырады. Бірінші жұқтылік, бірінші тейнаманы қанаттандырады. Мана бұл жұқтылік, бірінші тейнаманы ечімі. Бұлар есі екінші тейнаманы ешімі. Лекен біз тейнамар системасын ешеткенде, қар иккелі тейнаманы ем қанаттандырадыған жүрдейдің тапшымыз керек. Шынде жүрдейдің тапшыға харакат көрелік жи. Масала, x барабар 1, x барабар 1, y барабар 0. Бұл жүрті харекелі тейнаманы ем қанаттандырады. Мысалы, бірінші тейнаманы тексеріп көрелік. 2 көпайтыру x-ні орынға 1 қоямыз. 1 минус y-ні орынға 0 қоямыз. 0 тең 2. Демек, 2-ге тең болды. Теңдігі бажар дейді. Екінші тейнаманы тексеріміз. x-ні орынға 1 қоямыз. Минус 2 y, y-ні орынға 0 жазамыз. 3 минус 0, 3. Демек, екінші тейнаманы қанаттандырады. Демек, мана бұл жүрділік, қар иккелі тейнаманы қанаттандырады. Шу сабабы, бұл жүрділік, берілген тейнамалар системасының ечімі болады. Біз бұл ерді тейнамалар системасының ечімін тапшыда, ойлап тапшы жолдан пайдаландық. Ойлап тапшы жолы біріншіден бұл ишаншы деймес. Чүнкі, нешті саны қойып тексеріп көрісіміз керек, бұндаға ечімін тапшы үшін, ойлап тапшы жолы ерді. Екіншіден, яны башқа ешім бар мұй өке жоқ ма? Бұл сауалларға жауап бер алмайды. Шу сабабы бұл жол ишаншылы емес. Тейнамалар системасының қандай бір ишаншылы жолмен ешім мүмкін? Шуардан бірі орныя қойыш үсілдан пайдаланамыз. Бұл үсілге асасан, тейнамалар системасының бір артасыдан, мәселі біріншісіден, x яки y номамыларына бір артасын тапамыз. Айтайлік, бірінші тейнамадан y-ні тапайлік. Чүнкі y-ні тапыш осарлап, оның коэффициенті минус 1-ге тейін. y-ні ойнтаманге, 2-ні чаптаманге өткізілдік. Бұл қалда 2x минус 2 тейін y. Бәке бұны y тейін 2x минус 2 деп. Жазышымыз мүмкін. Енді бұл ифаданы İkinci tenemedeki y'nin oranına abarıp koyalımız. Yani bana y'nin oranına abarıp koyalımız. Bu halde biz kuyudaki şer tenemeni asatılarımız. 3x minus 2 köpaytırı y'nin oranına ifadan koyalımız. Yani 2x minus 2 ten oynatamanı 3 getireyim. Шында қырып, бір номалымны, бір номалым x, бір номалымны тейнаманы қосып қалдық. Енді бұл тейнамадан x-ні қапамыз. Қаусыларын ашамыз. Садыр ашырамыз. Минус x кетейін. 4-ні 10 таман өткісі. 3 минус 4, минус 1 кетейін. X дейін, 1-ге. X-ні таптық. Енді y-ні ұқтияриді тейнамадан тапшымыз мүмкін.
Yoki ana bu ifodadan topishimiz ham mumkin. Buning uchun bu ifodadagi x ning o'rniga x barobar 1 ni olib kelib qo'yamiz. Bu holda y teng 2 ko'paytirib 1 minus 2 teng 0. Shunday qilib biz tenglamalar sistemasini quyidagi yechimini topdik. X barobar 1, y barobar 0. İkinci misal. İkinci misal. Quyidagi tenglamalar sistemasini yechamiz. Kasrlarning umumiy maxraji 6 ga teng. Tenglamani har ikkala tomonini 6 ga ko'paytiramiz. Shunda maxrajlar qolmaydi. Ikkinchi tenglamada maxrajlar qutulish uchun tenglamani har ikkala tomonini kasrlarning umumiy maxraji 12 ga ko'paytiramiz. Va birinchisini 6 ga ko'paytirsak, ko'paytiruv 6. Ikkinchisini 12 ga ko'paytiryapmiz. Ko'paytiruv 12. Bu holda 2 bilan 6 qisqarib, bu yerda 3 qoladi. 3 bilan 6 qisqarib, 2 qoladi. Bu 3 qoladi. 3 bilan 12 qisqarib, 12 ni o'rniga 4 qoladi. 3 qoladi. Shunday qilib berilgan tenglamalar sistemasi quyidagi ko'rinishga keladi. 3 ko'paytiruv 2x minus y, 2 ko'paytiruv 2x qo'shib y teng 3 ko'paytiruv 3 9. Ikkinchi tenglamada 4 ko'paytiruv x qo'shib y minus 3 ko'paytiruv x minus y teng 2 ko'paytiruv 4 8 ga teng. Qavslarni ochamiz. 6x minus 3y 4x plus 2y teng 9. İkinci tenglamada 4x 4 y minus 3 x plus 3 y teng 8. Soddalashtiramiz. 6 x qo'shib 4 x 10 x minus 3 y plus 2 y minus y teng 9. İkinci tenglama 4x minus 3x x ga teng 4y qo'shib 3y qo'shib 7y teng 8. Kelinglar ikkinchi tenglamadan x ni topaylik. X teng 7y ni o'ng tomonga o'tkazsak 8 minus 7y. Buni birinchi tenglamadagi x ning o'rniga olib borib qo'yamiz. Bu holda 10 ko'paytiruv x ning o'rniga mana bu ifoda 8 minus 7y minus y teng 9. Bu yerdan 80 minus 70 y minus y teng 9. Yani 71 minus 71 y teng 80'ni bu yoqqa o'tkazadigan bo'lsak minus 71. Bu yerdan y teng 1 ekanini topamiz. Endi x ni topamiz. X ni topish uchun mana bu ifodadan foydalanamiz. Bu ifodadagi y ning o'rniga 1 ni olib qo'yamiz. Bu holda x teng bo'ladi 8 minus 7
Şunday qarab berilgen fenomenlar sistemasının yechimi x barobar 1 va y barobar 1 ekan. Mana bu yerda fenomenlar sistemasini yechishda biz bu yerda x ni topdik. Bu yerda ham savol tug'iladi. Qaysi fenomenda qaysi nomonni topish kerak? Masalan, y ni topish kerakmi yoki x ni topish kerakmi? Buni ahamiyati yo'q. Masalan, birinchi fenomenda y ni topishimiz ham mumkin. Birinchi fenomendan x ni topib, ikkinchi fenomenga qo'yishimiz ham mumkin. İkinci fenomendan x ni topib, birinchi fenomenga qo'yishimiz mumkin. Yoki ikkinchi fenomendan y ni topib, birinchi fenomenga qo'yishimiz mumkin. Lekin muhimi, biz osonroq yo'lni tanlashimiz kerak. Bu yerda x ning oldida koeffitsient 1 bo'lganligi sababli ikkinchi fenomendan x ni topdik. Masalan, birinchi fenomendan y ni topishimiz ham mumkin.